Үлкенді сыйлап, кішіні сипап білген елміз. Мен ұлтшыл немесе рушыл емеспін. Танысқан адамдарымнан руың кім деп те сұрамаймын. Қазақтың елінің кез келген бұрышында кішісі ағалап, үлкені інілеп сыйлайтын достарым көп. Бабаларымыз: «Дос болғанға құшақ ашық бауырмыз, қас қылғанға қиып түсер қылышпыз», – деп айтып кеткен. Ол кім болса, о болсын. Нұрлан Ноғаев әкім қызметін атқарған уақытында халыққа берген уәделерін орындамаған. Осы өңіріміздегі мәселелерді, құрметті Президент, сіздің тапсырмаларыңызбен, жолдауларыңызбен салыстырып сараптай келе, Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев осы уақытқа дейін атқарған қызметіне қанағаттанарлықсыз деген бағадан басқа баға беру мүмкін емес. Жұрт тыныш, ел аман кезде дәл осы жерден қызметін тоқтатсын. Сізден, құрметті Президент Қасым Жомарт Кемелұлы, осыған байланысты дұрыс шешім қабылдауыңызды сұраймыз.